Үстісі жоғалып кеткен атыраулық тұрғын араға 19 жыл салып туған жеріне оралды. Осы уақыт аралығында Тәжікстанда өмір сүрген Әсел Дүйсенбаеваны туысқандармен оған іздеу салған еріктілер пойыздан күтіп алды. 16 жасында Әселді әке-шешесі вокзал маңынан жоғалтып алады. Перзенттерінен қапияда көз жазып қалған ата-ана іздеу салғанмен еш нәтиже болмайды. 2013 жылы Душанбеге іссапармен барған кәсіпкер Нұрғасым Хамзаулы даяршы боп жұмыс істеп жүрген Әселді кездестіріп, оның Қазақстан азаматы екенін біледі. Құжатсыз жүрген бойжеткенге кәсіпкер көмек қолын созып, оның елге келуіне себепші болады. Отаныма, отбасыма оралғаныма өте қуаныштымын. Елге келуге көмектескен барлық адамға рахметімді айтамын. Документ жоқ болды, ауылға көйін деген. Әселмен күнде неделе сайын, бір ай сайын хабарласып тұрдым. Бірақ ол фамилиясын дұрыс айтқан жоқ, анауысын дұрыс айтқан жоқ, қаяқтан екенін айтқан жоқ. Өзінен сұрап кісен, өзкесін ес жиғаннан кейін, әкесінің атын бәрін білгеннен кейін, сол осы жаққа жіберіп тапты.